Қарғандылық кәсіпкер Бақыт Жәкішева бақытын еңбектен тапқан жаны. 21 жыл бұрын шағын наубайхана ашып, кәсібін бастаған іскер әйел бүгінде ірі компанияға қожалық етіп отыр. Олар тәулігіне 5000 адамға ыстық тағам дайындайды. Сапалы қызмет үшін кәсіпкер жақында елбасы қолынан алтын сапа сыйлығын алды. Тақырыпты аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы толықтырады. Бақыт Жәкішева қарамағындағы асханаларды күн сайын бір тексеріп өтеді. Азық түлік жеткізіп, басқа да қажеттіліктерін қамтамасыз ету үшін күніге 12 сағаттан артық еңбек етемін дейді іскер әйел. Табыстың табанды еңбекпен келетін жақсы білетін ол жұмыскерлерінен де үнемі жауапкершілікті талап етеді. Арасында ұрсып талады. Енді жақсы жұмыс істеуге тырысамыз, таза істейміз. Ол кісі бізді үнемі қадағалап, тексеріп отырады. Ол кісінің айтқанын тыңдаймыз. Ол кісі дұрыс айтады. Кәсіпкердің қарамағындағы асханалар тәулігіне 5000 адамды тамақтандырады. Олардың қатарында мектеп оқушылары да бар. Ең бастысы тағамдары дәмді, қызмет көрсету деңгейі жоғары дейді мектеп ұжымы. Тамақтардың сапасы өте жақсы. Бұл жерде істейтін жұмыскерлердің барлығы мынау балалармен болсын, ата-аналармен болсын жақсы тіл табысады. Ата-аналар тарапынан ешқандай осы уақытқа дейін жалобы болған жоқ. Бақыт Жәкішева әуелде шағын ғана наубайхана ашқан болатын. Кейін бірнеше асхананы жалғалып, кәсібін дөңгелетті. Қазір ол басқаратын мекеме аймақтағы әскери бөлімдерге де қызмет көрсетеді. Былтыр өткен халықаралық әскери оқу-жаттығу кезінде сарбаздардың аш қалмауына жауапты болды. Ал жаңа жыл қарсаңында компания мінсіз қызмет үшін елбасы қолынан алтын сапа сыйлығын алды. Біз өте қуаныштымыз. Өйткені елбасының қолынан алтын сапаны алып отырмыз. Бұдан кейінгі өте сапалы, өте жақсы жұмысты атқарамыз. Өйткені біздің президентіміз кәсіпкерлер үшін түгел жағдай жасап жатыр. Елбасының еңбек адамына деген қамқорлығы мен қолдауы шабытыма қанат бітіріп, жаңа бастамаларға жетелеп отыр дейді іскер әйел. Келешекте ол азық түлік өндіретін кәсіп орнын ашуды көздейді. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Қарағанды облысынан.